Ел жаңалықтарымен жалғастырамыз. Оңтүстік Қазақстан облысында алдағы 3 жылда 383 елді мекен көгілдір отынға қол жеткізеді. Солардың қатарында Кентау қаласы да бар. Халықты табиғи газбен қамту үшін моноқалаға жалпы құны 3 миллиард 842 миллион теңге бағытталыпты. Қазір шаһар мен оған қарайтын ауылдарда газдандырудың алғашқы кезеңі, яғни құбыр тарту жұмыстары басталды. Толығырақ меншікті тілшіміз Нұрбек Байбосынның бейнематериалында. Кентаулық тұрғын Айнұр Жақсылықова қазір үйінде пропан газын пайдаланады. Оған бір баллон газ тек тамақ дайындауға 24 күнге ғана жететін көрінеді. Оның өзін қыруар қаржыға сатып алады. Ал енді қалаға табиғи газ келеді дегенді естіген оның қуанышында шек жоқ. Жуырда Айнұр тұратын көшеден көгілдір отынның құбыры жүргізілген. Сол сәтте газға деген сенімділігіміз одан әрі күшейе түсті, дейді ол. Біздің көшемізге частный секторға трубалар жүрді газдың. Келеді деп естіп жатырмыз, Құдай қаласа. Келіп те тұр ғой, енді жақындап қалды. Енді тек қана сол берсе, газды берсе, үйге қарай өзіміз тартып алып, ертерек осыны пайдалансақ деп отырмыз. Елді мекендер табиғи газбен қамтамасыз ету мақсатында Кентауда ең әуелі автоматтандырылған газ тарату станциясы салынған. Оның қызметі қалаға қарай баратын газды реттеп отырады. Ал халыққа көгілдір отынды жылдам жеткізу үшін қазір 3 кезең бойынша жұмыстар басталған. Кентау қаласын 3 этапқа бөлген. Одан басқа Сахиналау барлығына проект жасалды, сараптамадан өтті, финансирование ашылды. Қазір 21 шақырым газ құбырлары салып жатыр әртүрлі диаметрде. Екінші кезеңде қаланы үшке бөлген ғой. Сөйтіп үш проект жасалған, тезірек болсын деп. Үшінші кезең және қантағы елді мекеніне газ жүргізу. Көгілдір отын тек моноқала тұрғындары ғана емес, шаһарға тиесілі 67 ауылдың халқы күтуде. Ал жалпы облыста табиғи газбен қамтамасыз ету саласында 67 нысанның құрылысы жүргізілуде. Алда 42 елді мекенге, яғни 63 мың тұрғынға табиғи газ жеткізілетін болады. Нұрбек Байбосын, Нұрмахан Бекмұратов, хабар 24, оңтүстік Қазақстан облысынан.